Жетісу облысында 2000-ға жуық әлеуметтік қызметкер бар. Солардың 36-сы Кербұлақ ауданында еңбек етеді. Тең жартысы мүмкіндігі шектеулі балаларға қызмет көрсетеді. Қамкөңіл жандарға қарайласатын мамандардың жұмысы оңай емес екен анық. Әр баланың жүрегіне жол тауып, оларды тыңдап, әрі тыңдата білет. Аудандық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі бұл істі жүйелі үйлестіріп отыр. Алма ағашта өседі, бояймыз. Асықпай бояймыз. Бояймыз. Алма ағашта өседі, бақшада өседі. Айлары асығыз күндері қауырт өтіп жатқан қоғамның мейірім мен қайырымға, аялы алақанға мұқтаж екені жиі байқалады. Әлеуметтік қызметкерлер дәл осы қажеттілікті өтеп, мүмкіндігі шектеулі жандарға және жүйке жүйесі сыр берген сырқаттарға көмек көрсетеді. Өзін емес, бірінші өзгені ойлап тұратын мамандардың бірі Жазира Қосынбаева. Бұл салада жүргеніне 20 жылға жуық уақыт болыпты. Бүгінде 6 баланың бабын тауып қарайласу сеніп тапсырылған. Аптасына 2 рет әр баламен жеке сауықтыру бағдарламасы негізінде жұмыс жүргізеді. Әлеметтік тұрмысқа баланы бейімдейміз, жеке құралдарды пайдалану, жеке бас тазалық құралдарын пайдалану арқылы жеке гигиенаға үйретеміз, тырнағын шашын алу, баланы жаңағы дастарқан басында отыру, тамақ ішу, қасықты ұстай білу, солдай жұмыстар жүргізіледі. Бұл жерде ең бастысы баланың тілін таба білу. Ол балалар сен қалай қарасаң, ол балалар да сенің қарым-қатынасыңа сондай жауап береді. Негізі олардың көңілінен шыға білу баланың. Әлеуметтік қызметкер жұмысшы ғана емес, сол үйдің жақын туысындай болып кеткен, қамкөңіл жандар жолына қарап күтіп отырады. Ердос Әбекен де арнаулы маманның қызметіне жүгінеді. 16 жасар баланың туғанынан ақыл ой егем, ата-анасы бірталай жерді аралап емдеудің жолын іздеген, дертіне дауа таппай тағдырдың салғанына көнген көрінеді. Ал орталық өкілдерімен жұмыс істеген 2 жылдан бері жеткіншек сурет салып, сандарды жаттап үйреніп қалды, дейді анасы. Бұл әлеуметтік қызметкерлердің көп пайдасы тиді бізге. Жаңағы баламды ары бері алып жүреді, дәріме барып келеді, серуендеуге апарады, бір 5-10 минут жаңағыдай кішкене несін етіп алады енді. Пластилинмен жаңағы бояу соларын кішкене етеді, но көп отырмайды бала. Неғұрлым серуендеуге шығарады. Өзім неткен кезде шақырамын, жаңа соцработнигімді, кеп көмектесіп жібер, баланы қарасып жібер деп. Жоқ, жақсы келіп, болысып, қарасып тұрады. Жалпы ауданда 36 маман әлеуметтік қызметкер деген статусқа ие, олардың 18 мүмкіндігі шектелген балаға, қалғандары қарттарға қарайласады. Екі топқа да қызмет қылу оңай емес, 8 түрлі бағыт бойынша қолдау көрсетеді. Олар әлеуметтік, тұрмыстық, медициналық, психологиялық және педагогикалық. Сонымен қатар еңбек, экономикалық, мәдени және құқықтық көмекте беріледі. Кербұлақ ауданында 1219 мүгедек жандар бар, оның ішінде 212 бала, мүгедектер 18 жасқа шейінгі. Солардың ішінен жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінде 18 әлеуметтік қызметкер 63 балаға үйге барып қызмет көрсетеді. Бұл қызметтерді кез келген адамдар істей бермейді. Өйткені өмірде қарап тұрсаңыз, сауландырумен істесудің өзі қиын. Бұл жерде ол балалардың көңіл күйін тауып жаңағы ойындағысынан шыға білу өте үлкен қабілеттерді. Балаларды еңбекке баулуға да баса назар аударылған, қолөнер үйірмесі ұйымдастырылады. Мереке мейрамдарда түрлі шаралар өткізіп, көңілдерін көтеру дәстүрге айналған. Бөлім тарапынан мүмкіндігі шектеулі балаларға мүгедектік қоларба, ортопедиялық аяқ киім және гигиеналық құралдармен қамтамасыз етіледі. Ернұр Медет, Жеңіс Әбдірешев, Жетісу арнасы, Кербұлақ ауданынан.